Баршаңызға сәлем. Кез келген дастарханның сәнін келтіретін тіске басарлар дайындайтын боламыз. Соңына дейін менімен бірге болыңыздар. Менің каналыма тіркеліп алыңыздар. Менің каналымда түрлі тағамдардың рецептілері бар. Лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Алдымен тауықтың төс етін маринадтап аламыз. Ол үшін бізге тұз, қара бұрыш және паприканы сеуіп, маринадқа 25-30 минутқа бетін жауып қойып қоямыз. Алдымен клеарын дайындап аламыз. Ол үшін бізге бір жұмыртқа, тұз, су, ұн және куркуманы салып, жақсылап араластырып аламыз. Дайын болған клеарымызды кондитерлік мешокқа құйып аламыз. Бізге лаваш керек болады. Лавашты дөңгелек етіп кесіп аламыз. Маринадта тұрған тауық етімізді қызып тұрған пеште 180 градуста 25-30 минут пісіріп аламыз. Клеарымызды пісіріп аламыз. Қызып тұрған табаға осылай өрнектеп, узор салып шығамыз. Бір беті піскен кезде үстінде осындай тесіктер пайда болады. Сол кезде екінші бетіне айналдырып, екінші бетінде пісіріп аламыз. Және қалған клеарларды да осылай узорлап пісіріп аламыз. Енді салмасын дайындаймыз. Ол үшін бізге қияр керек. Қиярды салонып кетіп кесіп аламыз. Қызанағымызды да кесіп аламыз. Пісіріп алған тауық етімізді де салонып кетіп турап аламыз. Майонезге сарымсақты салып араластырып аламыз. Тіске басарларымызды жинақтаймыз. Лавашымызға майонезімізді жағып, салат жапырағын қойып, оның үстіне тауық етін, қиярды және қызанақты салып, осылай видеода көрсетілгендей етіп орап шығамыз. Тіске басарымыздың екінші түрінде видеода көрсетілгендей етіп жинап аламыз. Тіске басарларымыз дайын болды. Кез келген дастарханның сәнін ашатын тіске басарларды жасап көріңіздер. Жасап көруге кеңес берем. Менің каналымда басқа да тағамдардың рецептілері бар. Кіріп қарап көріңіздер. Менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Салима.